қасиетті Маңғыстау жері, бұл 362 әулие жатқан жер. Сондықтан да біздер әулиені құрметтейміз. Өйткені әулие деген сөз, бұл негізінде уәли деген сөздің көпше түрі. Әулия деген Алланың сүйген пенделерін айтады. Ал бұның деңгейін салыстыратын болсақ, әрине бірінші деңгейде пайғамбарымыз, пайғамбарлар тұрады. Ол екінші деңгейде сахабалар тұрады. Үшінші деңгейде сахабаларды көрген табиғиндер тұрады. Одан кейін атпағыл табиғиндер. Сол секілді солардың салып кеткен сара жолменен, ізменен келе жатқан Аллаға шынайы берілген пенделер, ол және әулие пенделер. Ислам діні әрбір нәрсені назардан тыс қалдырмаған. Яғни ислам дініне қаралмаған нәрсе жоқ. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисіне үңілетін болсақ, ілгеріде сендерге қабырларың зиярат етуді, ата бабаларың зиярат етуді тыйым салған едік. Енді қабырларың барып зиярат етіңдер. Қайтқан кісілерің зиярат етіңдер. Өйткені қабырды зиярат ету бұл өлімді еске түсіреді. Теріс түсініктегі жүрген бауырларымыз бәлкім сол теріс бағытта ілім алған. Сондай бір істерді істеп жатыр деген сияқты кейбір жоқ нәрселерді де теріс түсініктегі қандас бауырларымыз адамдарды солай үркітіп, діннен бездік, діннен қашырып жатыр. Пайғамбарымыз айтады хадисінде: «Ассиру валя туассиру», сендер жеңілдетіңдер, ауырлатпаңдар дейді. «Бәшширу», сендер сүйіншілеңдер, «валя тунаффиру», адамдарды үркітіп шошытпаңдар дейді. Сондықтан да пайғамбарымыз ешбір хадисінде, ешбір Құранның аятында бірден жаңағыдай шошыттығы бұйырмаған.